13 миллиард тенге. Бұл Ғабит Мүсірепов ауданының 2020 жылғы бюджеті. Қомақты қаражатқа әр саланы дамыту қарастырылған. Бастысы жоспарланған шаруа тек Новоишимское селосында ғана емес, шалғай жатқан елді мекендерге де атқарылуда. Әсіресе өлкеде қазір мәдениет, спорт, денсаулық сақтау және білім нысандарын жөндеу жұмыстары қызу жүргізіліп жатыр. Толығырақ келесі бейнематериалда. Новоишимское селосындағы өнер мектебі күллі облысқа белгілі. Хор, хореография, домбыра, фортепиано, қобыз, аккордеон, бейнелі өнер мен қолданбалы өнер. Балалардың қызығушылығын дамытатын үйірмелердің мұнда түр-түрі бар. Таңнан кешке дейін оқу ұясына 340-тан аса жеткіншек пен жасөспірім келеді екен. Өнерпаздардың шеберлігін шыңдау үшін барлық жағдай жасалған. Аздаған кедергіні тек нысанның ескілігі келтірген көрінеді. Школа искусств вообще открыта с 2009 года. Өнер мектебі 2009 жылы ашылды. Алдымен Нұр Отан партиясының екінші қабатында болды. Күннен күнге оқушылардың саны артқандықтан бізге 2016-да бұрынғы қазақ мектебінің ғимараты берілді. Іші кең болғанмен нысан өте ескі еді. 50 жыл бойы жөндеу көрмеген, былтыр шатырын ауыстырдық, бірақ бұл аздық етті. Сондықтан қайта қалыпқа келтіруге қаражат бөлінді. Қалыпқа келтіріп қана қоймай, заман талабына сай етіп жасау, мақсат ғимараттың келбетін көзге тартымды етіп өзгерту. Сондықтан қасбеті қапталып, кіреберісі жөнделіп жатыр. Нысан ішіндегі қабырғалар да ауруханадағы стилден өзгереді. Яғни көк бояу ақшыл түске ауыстырылады. Шаруа аяқталғаннан кейін дәліз бойына картиналар мен қолданбалы өнер туындылары ілінбек. Еденнің шіри бастаған бөліктері де қалыпқа келтірілуде. Жаңа есіктер мен терезелер орнатылады. Шәкірттер мен педагогтардың тілегін орындап, ғимаратта адам танымаста етіп 27 миллион тенге бөлініпті. Бұл аудандағы білім саласында атқарылып жатқан істің бір парасы ғана. Былтыр біз 11 мектеп жөндесек, бұл 8 білім саласының жөндеу жүріп атыр, 7 мектеп, және мына өнер мектебі 650 миллион қаражат бөлінді. Бүгінгі сол барлық жұмыстар істелініп атыр. 4 объект денсаулық саласында істелініп отыр. Онда 131 миллион қаражат бөлінген. Орталықта болса екеуі амбулаториялар істелініп отыр. Ол мынау Целинный мен Ломоносов келінде. Биыл ешбір сала назарсыз қалмады. 230 миллион тенге болашақ спортшыларды тәрбиелеуге бөлініпті. Яғни оларға тиісті жағдай жасауға бағытталған. Орталық стадион биыл 44 миллионға жөндеу көреді. Күрделі өзгеріс жүгіруге арналған жолақты күтіп тұр. Жеңіл атлеттердің арманы тартан жабындысы төселеді. Ал еңбек таяқ шеберлеріне арналып аудан орталығында жабық корт салынуда. Елді мекеннің атын шығарып жүрген үздік команданың да жаттығатын жеке нысаны болады. Раисовка селосының хоккейшілеріне мұз айдынын тұрғызуға аудандық және облыстық бюджеттен барлығы 100 миллион теңге қарастырылыпты. 14 елді мекенге спорттық мен балалардың алаңдары салынып жатыр. Оған 113 миллион қаражат бөлінді. Бұл да бір жақсылық, енді спорт алаңдары алыс-алыс елді мекендерде салынып жатыр. Қазір халық соған қуанып, барлығы жетіп, соны істелініп жатқаны бір үлкен қолдау. Мәдениет саласында жөндеу үш нысанда жүргізіледі. Мақсатқа 72 миллион теңге жұмсалмақ. Эльмира Садуақасова, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.